Түркі әлемінен шыққан тұңғыш контртенер, жер жаханды мойындатқан Альт Дауыс. Нұрсұлтан қаласында даңқы елден асып, шартарапқа жайылған ерек үнді Ерік Құрманғалиевтің 60 жылдық мерейтойына орай феномен Ерік Құрманғалиев атты кітап альбом дискісінің тұсауы кесілді. Әлемдік музыка тарихында есімі алтын әріппен қашалған күміс көмейдің шығармашылығын зерттеуге соңғы 10 жылын арнаған қазақстандық қаламгер Маржан Ершудің кітабы 2014 жылы жарық көріп, биыл тың деректермен толықтырылып қайта басылған. Жинақта саналы ғұмырын жырақта өткізген қазақ опера әншісінің өмірінен шыр шертіледі. Бір туардан иесінің жұмбақ қырлары, болмысы жан жақты ашылады. Атырау топырағынан түлеп ұшып, дүние жүзін кезген әйгілі жерлесіміздің соңғы әрі мәңгілік мекені Мәскеу қаласы болды. Ол қалай әнші болып қалыптасты, оның өсу жолдары, қалыптасу жолдары және өмірден өтіп кеткеннен кейін әншіге деген құрметіміз қандай? Міне осындай мәселелер осы кітапта баяндалады. Ерік туралы көптеген деректерді жинадым. Әр жылдары жазған орталық басылымдарда Москваның, Ленинградтың, Қазан сияқты газеттерінде жарияланған еріктің мақалаларын, ерік туралы жазылған сұхбат, еріктің берген сұхбаттарын жинақтап, осының ішіне лайықтап кіргіздім. Ерік бізге келіп, Будапешт қаласында бір ескіден келе жатқан бір шіркеудің ішінде керемет ән орындаған еді. Сол кезде бірінші рет көргенім еді. Өзімнің жерлесім негізі. Сол кезде байқадым, сондай бір кішіпейіл, қарапайым, бір бүлік туған жігіт екенінде көргенмін. Сонда бүкіл Европаның халқын сол әнімен, өзінің даусымен таң қалдырған еді.